Мукагали журчылықпен қайта қауышты. Белгілі режиссер Болат Қалымбетовтың Мукагали атты фильмі жарыққа шықты. Елордада тұсау кесілген кино туынды қазанның 21-де ұлттық прокатқа шығады. Қазақтың ағиық ақынының 90 жылдығына орай түсірілген фильм ақын өмірінің соңғы жылдарын баяндайды. Сюжет Өскемен, Алматы, Санкт-Петербург, сондай-ақ Алматы облысында өрбиді. Ал басты кейіпкер Мукагали Мақатаевтың рөлін жас актер Абылай Жамбалаев ойнап шықты. Сондай-ақ кинода Нұрғиса Атлендиев, Бауыржан Момышұлы, Фариза Оңғарсынова сынды заңғар тұлғалардың да бейнесі сомдалған. Фильмнің режиссері Мұзбалақ ақын бейнесін үлкен экранға шығару үшін 15 жылдан асам уақыт еңбектенгенін айтады. Әбден піскеннен кейін ғана мен ойымды сонан кейін барып жаңағы Жүсіпбек Қорғасбек деген жазушы өзім досым белгілі жазушы сол кісіге барып өтініш жасап, сол кісімен бәріміз сол қолға алдық. Бұл фильмде жалғыз Мұқағали емес, атаңызға айналған біздің үлкен ағаларымыз, апайларымыз, мұнда Фариза апайым бейнесі бар, Нұрғиса Тілендиев, Бауыржан Момышұлы атамыз, сондықтан мұнда деген кәдігіндей үлкен-үлкен тұлғалар. Ал он экранға алып келу оңай емес ол. Мен Мұқағалиды танушылармен, Мұқағалиды көзін көргендермен сондай бір сұхбаттасып, жан жақты қарады екен. Тек қана осы архив кітаптарға да қарамай, осы адамдармен, достармен, көрген адамдармен, танушылармен ақылдаса отырып, сол кісінің барынша ішкі дүниесін білуге және образын шығаруға тырыстық.